Ақтөбеде құрылыс компанияларының 90% экологиялық талаптарды сақтамайды. Мұндай жайт облыстық экология департаментінің мамандары жүргізген тексеру жұмыстарының нәтижесінде белгілі болды. Бұдан бөлек қоқыс полигоны толуға жақын тұрса, кәріз суларын тазалау қондырғысы әбден ескірген. Вот неоткуда идет запах. Весной, а летом что творится? Біраз күн бұрын мына жерден 100 тонна қоқыс шығарылған. Бақылау болмаған соң саяжай тұрғындары тұрмыстық қалдықтарын төгіп келген. Тіпті қаланың әр ауданынан да көлікпен келіп тастаған. Қаламаңында мұндай орындар аз емес. Енді қоқыс орнынан жағымсыз иіс шығып тұр. Салғымына тоңазытқыштарды шығарады. Және де үй салып жатқан үйлер болса, солар үйлерінен жаңағыдай құрылыс материалдарын да шығарады. Оның барлығын мердігер мекеме алуға тиісті емес. Тағы да бір айта кететін жағдай, ол қала бойынша лас суларды төгу мәселесі бар. Ол жерде де біздер өз тарапымыздан және де учаскелік полиция бірігіп сол жөнінде жұмыстар жүргізіп жатыр. Жағымсыз иіс қаланың кәрі желісіне ағынды суларын төгетін кәсіпорындардың кесірінен пайда болады. Ал оны сүзгіден өткізіп, тазартатын басты тазалау нысаны әбден ескірген. 40 жылдан астам уақыт бұрын 250 мың тұрғынға шақталып салынған станция жұмысын жаңғырту жобасы жасалып жатыр. Мұның иісті жоюға да септігі тиеді. Бұл жұмыста бізде қазіргі бар желілерді жаңарту, жаңадан желілер салу. Және осы нысанды үлкейту болып табылады. 103 мың объем 2 есеге артады. Бұл Ақтөбе қаласының өсуіне байланысты. Жыл басынан бері экологиялық талапты сақтамаған 52 компанияға айыппұл салынды. Олардың қоршаған ортаға келтірген шығын көлемі 35 миллион теңгені құрайды. Ал кәрі желісіне ағынды су жіберетін кәсіпорындарға сүзгі орнату, өз аумақтарында арнайы алаң құру міндеттелді. Былтырдан бері лас суға катализатор қосатын болды. Катализатордың өзінің несі бар, концентрациясы бар. Ол ағынды суға қосқанда, ол жаңа ағынды судағы құрамындағы күкіртсутек пен жағымсыз иістерді кәдімгідей жояды. Солай тобы болады. Оның үлкен жаңағы көмегі былтыр біз сездік. Эколог мамандар тиісті талаптың сақталуын қатаң бақылауда ұстап отыр. Алда ірі мұнай-газ компаниялары мен тау-кен өндіру кәсіпорындары тексеріледі. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.